Баршаңызға қайырлы күн достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін мен сіздермен өте дәмді болып шығатын, көп жылдар бойы жасап келе жатқан котлеттің рецептімен бөліскім келіп отыр. Ол үшін бізге 500 грамм тартылған етке 2 орташа жуаны, яғни 250 грамм тартылған жуаны саламыз, болмаса қолдан майдалап турасаңыз да болады. Сосын мен панировочный сухари саламын. Оның орнына нанды қайнаған суға жібітіп, соны майдалап салсаңыз да болады. Бір жұмыртқаны саламыз. Қалауыңызша тұз бен бұрышты қосамыз. Енді жақсылап араластырамыз. Алдымен қолымызды сулап алып, котлеттің формасын жасаймыз. Мен орташа формада жасадым. Өзіңіздің қалауыңызша үлкен кіші етсеңіз де болады. Дайын болған котлеттердің біркелкі болсын деп, үстіне кішкене ұрып шығамыз. Бұл котлеттерді дайындап мұздатқышқа салып қойсаңыз, өте жақсы сақталады. Орташа отта қызып тұрған майға қуырып аламыз. Мінекей котлеттеріміз дайын. Дәмі деген өте керемет болып шығады. Іші жұмсақ, ал сырты қытырлақ болып келеді. Каналыма тіркеліп, лайк басып, пікір қалдырып кетуді ұмытпаңыздар. Астарыңыз дәмді болсын, келесі кездескенше қош сау болыңыздар.